Aşura kününün artıqçılığı. Aşura bul Allah'tan ayı Muharram'nın 10-şı günü. Әрі ол Аллах тағаланың күндерінің ішіндегі ұлы күн. Аллах осы күні Муса алейхиссалам мен оның қауымын құтқарып, Перғауын мен оның қауымын суға батырды. Әрі Муса алейхиссалам осы күні Аллахқа шүкіршілік ретінде ораза ұстайтын. Содан кейін пайғамбарымыз Мұхаммед та саллаллаху алейхи уассалам осы күні ораза ұстады. Ибн Аббастан Аллах оны разы болсын, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам Мединаға көшіп келген соң оның тұрғындары осы, яғни Ашура күні ораза ұстайтынын көрді. Олар бұл өте ұлы күн, өйткені ол Аллах осы күні Муса алейхиссалам мен оның қауымын құтқарып, Перғауын мен оның қауымын суға батырған. Әрі Муса алейхиссалам осы күні Аллахқа шүкіршілік ретінде ораза ұстаған күн деді. Сонда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам мен Мусаға оларға қарағанда көбірек лайықтымын деді де, осы күні ораза ұстады. Әрі осыны мұсылмандарға бұйырды. Ашура күні ораза ұстаудың артықшылығы өте ұлы. Әрі ол өткен жылдың күнәларын өшіреді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам Ашура күнінің оразасы өткен жылдың күнәларын өшіреді деп күтемін деп айтқан. Әрі кім Ашура күні ораза ұстаса, сол осы ұлы сауапқа ие болады. Ал кім оған 9-шы күнді қосып ораза ұстайтын болса, соның сауабы бұдан да ұлы болмақ.